Химиялық қаруға тыйым салу конвенциясына қатысушы елдер ұйымның мандатын ұлғайту туралы Ұлыбритания ұсынысын қабылдады. Атап айтқанда, қауымдастық химиялық қару қолдануда кінәлілерді анықтау құзыретіне ие болады. Қазақстан өзге мемлекеттер қатарында Британ жобасына түзету енгізуді ұсынған. Өкінішке орай, басқа түзетулер секілді ол да дауыс беруден өтпей қалды. Біз Қазақстанның Нидерландыдағы төтенше және өкілетті елшісі, Қазақстанның химиялық қаруға тыйым салу ұйымы жанындағы тұрақты өкілі Мағжан Ілиясовтан осы жағдай турасында пікір білдіруін сұраған едік. Қазақстан жаппай қырып жою қаруының барлық түріне қарсы күресіп жүр. Және қуаты жөнінен әлемдегі 4-ші ядролық арсеналдан бас тартқан. Осы орайда 2017-2018 жылдарға Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде осы халықаралық шараға белсене атсалысып, британдық әріптестері дайындаған негізгі қарар мәтініне түзету енгізуді ұсынған. Бұл түзетудің мәні осы ұйымдағы ашықтықты, сындарлы ынтымақтастықты және әріптестер арасындағы өзара түсіністікті арттыруға бағытталған.